Тойдың болғанынан болатысы қызық. Тұңғыш тойдан қалып жатқан мерекеге дайындық қауырт. Бүгінгі күннің жиын қалалық әкімшілік еліміздің тұңғыш президентінің қоры мен Бауыржан қайырымдылық қоры бастады. Конференцияның шымылдығын Алматы қаласы әкімінің орынбасары ашты. Кеңес одағы ыдырап, әрбір мүше елдің алдына тәуелсіздігін жариялап, мемлекеттілікті нығайту жолында таңдау жасау міндеті тұрған еді. Сол сәтте елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев әуелі экономика, сонан соң саясат деген еді. Алғашқы президентіміздің 21 жылдағы мемлекет үшін жасаған жұмысы тілге тиек болды. Осы уақытқа дейін елімізде мыңға жоқ мектеп, 150-ден астам кәсіпорын салынған. Ширек ғасырға жуық уақытта қазақ елін әлемге танытқан көшбасшының саяси жолдаулары айтылып, орындалған жоспарлары аталды. Сонымен қоса президент күніне дайындық Жетісу ауданында да бой көрсетті. Мұндағы жиынға аудан әкімі мен бір кездері елбасының жанында болып, бірге жұмыс жасаған тұлғалар да шақырылған. Дұрыса да мүшті мен бұрыннан білемін, жас кезінен білемін. Теміртауда бірінші хатшы болған кезде білемін оны. Обкомның хатшысы болды, сосын Албасыға көшті хатшы болды. Бірге қызмет істедік, бірге көрші болдық. Оның өмір тарихын, оның балалары, қыздарын, оның әйелін барлығын мен өте жақсы білемін. Конференцияда елбасының өмір жолы туралы бейнеролик көрермендерге ұсынылды. Оның жастық шағы мен бүгінгі уақытқа дейінгі өмірі фильмге өзек болды. Ұлттар достығын қолдайтын басшымыз жастық шағын әртүрлі ұлттар арасында өткізген. Соның нәтижесінде осы күні халықтар арасындағы достық артып келеді. Бекітілген мерекелік датаның мақсаты 53 ноябрьда еңбек еткен елбасымызды елеп отыру. Аршын Кемелжан, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.